Атом құрылысының тарихы, кванттық механиканың пайда болу тарихы. Көне уақыттан бастап адам табиғат құрылысы жайлы ойлаған. Дене мен объектілердің неден, қай бөлшектерден тұратыны туралы сұрақ көп философтар мен ғалымдардың ойларында туындаған. Алғашқы рет қоршаған ортадағы денелердің бөлінбейтін бөлшектерден, яғни атомдардан тұратынын бізге Демокрит тұжырымдаған болатын. Оның мысалы бойынша, егер де алманы жарты бөлікке бөлсек, содан кейін осы бөлікті қайтадан бөлсек және әрі қарай кете берсек, біз белгілі бір бөлінбейтін бөлшекке, яғни атомысқа бөлінбейтін бөлшекке жетеміз деп айтқан болатын. Осының негізінде, осындай ой тұжырым негізінде бізде жаңа атомизм ұғымы пайда болды. Осы атомизм ұғымының жақтаған бізде Джон Дальтон болған. Ол да Демокриттің айтқан сөзіне сүйеніп, атомдар химиялық элементтер, оларды қайта құруға, кіші бөлшектерде бөлуге немесе жоюға болмайды деп айтқан. Осының негізінде ол ең алғашқы атомның салмағын анықтаған, онымен қоса 12 және де одан басқа элементтердің атомдық массаларын анықтаған болатын. Келесі бізде Джон Томсон деген ғылым, ол өзінің пудинг моделін ұсынған болатын. Яғни ол бойынша бізде оң зарядталған облыс болған. Осы оң зарядталған облыстың ішінде бізде теріс зарядталған бөлшектер, яғни электрондар құрайтынын айтқан болатын. Бірақ та келесі бізде өзінің моделін ұсынған ол Резерфордтың айтуы бойынша атом бізде ядро және де оны айнала қозғалатын электрондардан тұратынын айтқан болатын. Осы тұжырымға ол өзінің тәжірибесі арқылы келген, яғни бізде альфа бөлшектерді атқылайтын көз болған. Онымен қоса алтын фольгасы бар құрылғы орнатылған кезінде, альфа бөлшектер алтын фольгадан өткен кезінде кейбіреулері біраз тебіліп, кейбіреулері траекториясын өзгерген болатын. Осының негізінде ол осындай екі бір тұжырымды жасаған болатын. Атомның көп бөлігі бос кеңістіктен тұрады, яғни 99% атом массасынан, және де атомның ортасында оң зарядталған ядро орналасқан деп айтқан болатын. Енді осы планетарлық моделінің белгілі бір кемшілігін бізде Бор байқаған болатын. Бор айтуы бойынша, егер де электрондар ядроны айналатын болса, онда олар өзінің энергиясын жоғалтып, содан кейін ядроға құлау керек еді. Бірақ та Бор осы Резерфордтың планетарлық моделін біраз күшейтіп, осындай екі постулатқа келген болатын. Яғни атомдар, олар тек стационарлық күйлер деп аталатын қандайдай бір күйлерде ғана бола алады. Яғни мысалы осы суретте бізде үш энергетикалық күй беленген, яғни біз оны энергетикалық деңгей деп атаймыз. Осы энергетикалық деңгейлерде біздің электрондарымыз қозғалып отырады. Енді сәуле жоғару немесе оны жұту арқылы ғана электрондар бір стационарлық күйден екінші стационарлық күйге өте алады. Яғни электронға фотон мысалы өзінің энергиясын берсе, онда ол осы энергияны жұтып, төменгі энергетикалық деңгейден жоғары энергетикалық деңгейге көшеді. Немесе керісінше, ол жоғары энергетикалық деңгейге кеткен кезде ол қозданып, содан кейін қайтадан осы өзінің бастапқы деңгейіне қайтқысы келеді. Қайтқан кезде ол энергияны шығарады. Яғни сәуле ретінде, фотон ретінде шығарады. Осының негізінде бізде кванттық механиканың пайда болуына әкелген бастапқы қадамдар сол Бор постулаттарынан басталған болатын. Енді осы жерде тағы да бір енді Бор аталған моделін біраз күшейтіп, бізде Зомерфельд өзінің атом моделін ұсынған болатын. Яғни ол бойынша осы стационарлық күйлерде, яғни энергетикалық деңгейлерде ол тек қана эллипстік ғана бола алмай, осының ішінде бізде деңгейшелер барын айтқан болатын. Осының негізінде бізде электрондардың толық энергиясы, оның қосылатын кинетикалық энергиясы менен олардың потенциалдық энергияның қосындысына
тең деп айтқан болатын. Енді осының негізінде бізде классикалық механикада, олар кванттық механикада өтті, яғни Бор теориясында біз мысалы кванттарды енгізген болатынбыз, егерде электронды олар шығарады немесе оларға энергияны біледі. Және де кванттық механикаға көшу ең маңызды ұғымдардың бірі ол фотоэффект болды. Яғни фотоэффект ол жарықтың бөлшектік қасиетін сипаттайтын негізгі эксперимент болған болатын. Яғни біз білетініміздей, бізде жарықтың дуализмі болған, яғни ол өзін толқын ретінде ұстайды, ал кейбір кездерде өзінің бөлшек ретінде ұстайды. Енді осы жарықтың бөлшек ретінде табиғатын бізде фотоэффект құбылысы сипаттаған болатын.